Қарағандыда жеке клиникада гемодиализ қабылдайтын науқастар наразылық білдірді. Бүйрегі істен шыққандар осы ем шараны ауыр өткеретіні өз алдына гемодиализден кейін жүректері айынып, қан қысымдары көтеріліп кетеді екен. Себебі тамырға құйылатын сапасы сұйықтық ағзамызды улап жатыр дейді жиналғандар. Давлениелар 120 болған адамдардың қан қысымдары 160-180 болып кетіп атыр. Судырғы болмаған адамдарда судырғы пайда болып атыр. Қан қысымым өте төмен, содан әлсізбін, өте әлсізбін. Шашым өте қатты түсіп атыр. Енді ол көрсетуге де ұят шығар. Мүгедектер бұл өзгерістерді соңғы жарты жылдан бері сезіне бастаған. Әдетте гемодиализден кейін есін жинап қалатын олар қазір керісінше үйге сүйретіліп әрең жететін болдық дейді. Олардың айтуынша ағзаны тазалайтын арнайы сұйықтықта бір гәп бар. Сондықтан сапасын тексеруді талап етуде. Тіпті оның сынамасын өздері алып, тәуелсіз зертханаға жіберуге де ойлар болған. Алайда клиника басшылығы құзырлы орган өкілдеріне болмаса, көлденең көк аттыға сұйықтықты ұстатып жібермейтіндерін айтыпты. Клиникадағы ем шаралардан кейін жағдайы күрт нашарлап кететін мүгедектер енді арнайы мекемеге арызданамыз дейді. Непосредственно заявители могут. Арызданушылар тікелей біздің мекемеге келіп, өз уәждерін айта алады. Біз соның негізінде тексеріс ашамыз. Комиссия құрылады. Оның құрамына облыстық денсаулық сақтау басқармасы, біздің мамандармен қатар тәуелсіз нефролог та кіреді. Ол гемодиализ аппаратының ағзаға құйылатын сұйықтықтың сапасын тексеріп, өз бағасын береді. Кемшіліктер анықталса, іс құзырлы органдарға жолданады.